8-ші Наурыз халықаралық мереке болғанымен, оны әлемдегі елдердің барлығы бірдей тойламайды екен. 8-ші Наурызды тойламау кейбір елдерге тән. Мұның себебін Ернат Мелсіннен сұрайық. Ернат, қайырлы таң. Сонымен неге тойламайды екен кейбір елдер? Қайырлы таң, әртістер, марал сізді бүгінгі әйелдер халықаралық күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Сіз тек қана осы эфирдің ғана емес, өмірдің де гүлі жұлдызы болып жүре беріңіз. Рахмет. Рас, 8-ші Наурызды атап өтпейтін елдер бар. Бұл туралы шартарапта толығырақ айтамын. Сегізінші Наурызды ерекше атап өтудің әуелгі мақсаты қыз-келіншектердің құқығын қорғау, еркіндігі және теңдігі үшін күресу болған. Бірақ кейін бұл күннің саяси астары жойылып, қазір әлемнің 30-дан астам елінде ресми мереке ретінде тойланады. Бұл тізімде әрине Қазақстанда бар. Мұндай мемлекеттерде бүгін демалыс. Дегенмен 8-ші Наурызға ортақ мейрам ретінде қарамайтын мемлекеттер баршылық. Мәселен, АқШ, Германия, Ұлыбритания, Францияда әйелдер қыздар күні емес, аналар күні аталып өтеді. Ал Қытайда бүгін тек әйелдер ғана демалады, еркектер жұмыс істеп жатыр. Көршілес елде 8-ші Наурызды «Фу Нью» деп атау қалыптасқан, бұл тұрмысқа шыққан ханым деген мағына береді. Сондықтан Қытайда 8-ші Наурызда күйеуге тимеген қыздарды құттықтау сөлекеттік болып саналады. Алайда жігіттер қыздарға қуаныш сыйлаудың ебін тапқан сияқты. Бұл елде бойжеткендерді бір күн бұрын 7-ші Наурызда құттықтап сыйлығын беріп тастайды. Әйел адам күйеусіз және баласыз өмір сүруге құқылы. Бұл қытайлық феминист және жазушы қыздың пікірі. Ол тұрмысқа шығу, отбасы құру әділетсіздік деп есептейді. 2-ші жыл қатарынан бала туу көрсеткіші төмендеген азиялық елдің билігі отбасы құру мен бала сүюдің жаңа мәдениетін қалыптастыру қажет деген міндет қойған. Көптеген әйелдер тұрмысқа шыққан соң өзін жоғалтады, өз бетінше табыс таба алмай қалады, күйеуіне кіріптар болып қалады, бақытсыз ғұмыр кешеді. Сондықтан үйленудің, бала табудың еш қажеті жоқ. Өзіңді сақтаған жөн, толық, шынайы гендерлік теңдікке қол жеткізуіміз керек. 2021 жылы Қытайда жалғызбасты тұрғындар саны 239 миллионнан асты. Бұл рекордты көрсеткіш. Жергілікті жастар лигасы арнайы сауалнама жүргізіп, оған қатысқан қыздардың 44% тұрмысқа шыққысы келмейтінін анықтаған. Батыста жаңа тренд пайда болды. АқШ пен Британияда trad wives немесе traditional wives, яғни дәстүрге берік әйелдер қозғалысы қарқын алып келеді. Олар феминизмге қарсы, дәстүрлі құндылықтарды қолдайды. Бұл белсенділер әйелдер күйеуіне толық бағынып, ошақ басында отырып, отбасының жылуы болу керек деген қағиданы ұстанады. Олар үшін қызмет, мансап маңызды емес. Бұл трендке қарсы шығып жатқандар да бар. Әйелдер отбасы ошақ қасынан асалмаған ескілікті бұлайша көксеу жақсылыққа апармайды. Олар келіншектерді тұрмыстың құлы және құрбаны қылғысы келеді. Бұл қауіпті үрдіс. Дәстүрге берік әйелдер қозғалысына наразылар тұрмыстық зорлық-зомбылық күшейеме деп қорқады. Өйткені дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша қазірдің өзінде әлемдегі әр үшінші әйел зорлық көреді. Біздің қазақ әйел үйдің қазығы, қазынасы, көркі, берекесі деп бағалайды. Мендегі ақпарат осымен тәмам. Сөз сіздерде, әріптестер. Ақпаратыңызға рахмет. Ернат, жаңа айтып өттіңіз, 8-ші Наурызды тойламайтын елдер бар екен деп. Неге бұлар тойламайды екен деп? Біз халықаралық мереке дегеннен кейін бүкіл әлем жер шары тойлайма деп жүрсем. Расында мен де солай ойлағам, халықаралық мереке болғандықтан бүкіл дүниежүзі тойлайды деп. Бірақ осы мерекенің басталу себебі әйел адамның құқықтарын қорғау ғой, олардың еркіндігін және ерлермен теңестіру деген. Көп елдер осы мақсатты ұстанады екен. Олар мереке ретінде емес, сол әйелдердің қадырын арттыру, қоғамдағы рөлін жоғары көтеру деген осы мақсатта бұны бір мәселе ретінде қарайды. Біз мысалы мереке ретінде қараймыз, ал көптеген елдер бұны бір мәселені шешудің, назар аудартудың құралы ретінде тойлайды екен. Енді бүгінгі эфирді пайдаланып, Марал ханымға кішігірім сыйлығым бар. Енді бүгін көп
гүл сыйланатын күн го. Мына Елмира Сайлау Карагандылык биздин акын карындашыбыз, солсун формула деген жыр жыйнагы. Әйелдің жанын, әйелдің формуласын әйел ақындар ғана түсінеді ғой. Рахмет сізге. Рахмет. Ал сыйлығыңыз құтты болсын. Рахмет. Ермат, сіз алысқа кетпеңіз. Менде жағы бір түсінбей тұрған бір жайттар бар. Ана фуню деп айттық қой жағы Қытайда, иә? Осы 8 наурыз күні тойланатын мереке ғой. Бүгін оларда фуню, яғни тұрмысқа шыққан ханымдар мерекесі деп аталады екен. Қыздардың емес. Иә. Ал демек 7-ші наурызда сыйлық береді, гүлдерін береді, алдын ала дедіңіз, иә? Алдын ала. Демек 7-ші наурыз халықаралық әйелдер күні болып тұр ғой сонда. Бұл 7-ші наурызды негізі қыздардың мерекесі қылған сол елдегі маркетологтар екен. Өйткені ана гүл сатылады, сыйлықты өткізу керек. Сондықтан олар сондай үрдіс жасаған. 7-ші наурызда қыздарға сыйлық беріңіздер, гүл беріңіздер деп. Түсінікті. Сонымен қатар 8-ші наурызда қыздар демалады. Қыздар демалады, бүкіл әйелдер қауымы, қыздар қауымы бүгін алады. Тұрмысқа шыққаны бар, шықпағаны бар. Барлығы демалады. Әжелерге дейін демалады. Онсыз да сөйкен. Рахмет ақпаратыңызға, Ермак. Жалғастырайық.